大家好，我是金马西。金马西老师你好，你是从什么时候发现自己在音乐方面的天赋的？ Армысыз, құрметті көрермендер. Енді музыкаға мен осыдан 20 жыл бұрынғы уақыттан бері кәсіби түрде мектеп табалдырығын аттап келген болатынмын. Бір анау айтқандай талантым бар деп қазір ауыз толтырып айтпай қояйын, оны бағасын беріп жатыр халық. Өзім айтқан біраз ыңғайсыз бар. Кішігірім аз-маз өнерімізді көрермендерге көрсетіп, сахнаның төрінде көрермендердің көзайымы айналып жатсақ, сол біз үшін ең басты мәртебе, ең басты жеңіс. 你个人最喜欢听什么类型的音乐？ Мен енді музыка тақырыбына келгенде өзім үшін ұстанған бір қатып қалған қағидам жоқ. Әр музыканы жақсы көремін, әр бағытты жақсы көремін. Барынша мейлінше әртүрлі жанрда ән салуға тырысып бағып жүрмін. Барынша мейлінше әртүрлі бағытта ән салуға тырысып бағып жүрмін. Енді өмір көре келе, өсе келе тәжірибемде молая түседі деген үміттемін. 有没有哪个歌手是你从小到大的偶像？ Майкл Джексон, Селин Дион, Лучано Паваротти, Андреа Бочелли. Оларды бөліп жарамаймын мен. 有哪些你很欣赏的中国歌手，最想要和谁一起合作？ Қытайда өзім сүйіп тыңдайтын әншілер өте көп. Мысалы, Lion тобы менің достарым. Кәсіби музыкалық көзқарас бойынша қарағанда, олардың деңгейі өте жоғары. Мына әртүрлі аспаптарда ойнауы, сонысымен мені ерекше баурап алды. Орындаушылық шеберлігі мықты. Тиа-Рэй, мысалы, Тияның ән айтқан кезде нағыз қазақта сен тұр мен атайын деп атайтындай деңгейде екендігіне мен ғана емес, көрермендерге көз жеткізген болар деп ойлаймын. Терри Лин, ол кісі тек қана әншілік өнерімен ғана емес, жалпы рухани тұрғыдағы өзін бай адам есебінде көрсеткен болатын маған. Хан Хон, дәл солай, өте үлкен әнші, өте тамаша әнші, тамаша адам. Коколиді ұнатамын. 平时会关注欧美乐坛吗？ Тыңдаймын, әрине. Өте ұнайтын әндері де бар. Сол папарацци дейтін әні бар. 如今做音乐，你觉得最重要的元素是什么？ Енді тың дүниелердің жарық көруіне ең басты себеп менің ойымша ол музыкалық талғам деп ойлаймын. Тек қана табиғатпен ғана келмейді. Ол үшін адам оқу керек. Көп адамдар қате пікір қалыптастырып алған. Әнші ол өте жеңіл сала деп ойлайды ән айту. Керісінше ол математикадан қиын болмаса одан жеңіл емес. Сол себептен жақсы тың дүниелердің жарыққа шығуына көптеген факторлар бар. Ол әрине біліктілік, музыкадағы талғамы бөлек, мәдениеті бөлек болса, адам мықты дүниені жарыққа шығарады деп ойлаймын. Мен өз басым солай ойлаймын. Сонымен қатар әрине көңіл күйді сол жазып жатқан шығарманың толқынында болу керек. 你觉得中国现在和国外的音乐环境有什么不一样的地方？ Мысалы мен шетелдік азамат есебінде Еуропада өнер көрсеттім. Америкада осы жақында телевизиялық байқауға қатысып келдім. Мысалы әр елдің мәдениеті бір-біріне ұқсамайды дегендігін 100% дәлелдеп бере аламын. Өйткені ең алдымен музыкасы бір-біріне ұқсамайды. Сонымен қатар көрермендері де бір-біріне ұқсамайды. Бір елде орындаған танымал әнің басқа елде танымал бола алмайды. Талғамға келмеуі мүмкін. Сол себептен әр елдің өзіндік мәдениеті бар. Мысалы осындағы ең алғашқы орындаған авторлық әнім ол Battle of Memory
осы ән саундтрек болды. Осында көптеген музыкалық премиялардың иесі атанды, бірақ дегенмен ол әнді мен басқа елдерде орындасам, кейбір елде өтуі мүмкін, кейбір елде өтпеуі мүмкін. Сол себептен сол секілді себептер бар. 我是歌手这个节目给了你最大的收获是什么？ I'm Singer жобасы өте үлкен септігін тигізді менің мансабымның қалыптасуына. Мысалы, Қытайдағы қаншама көрермендер мені өзіне жаңалық есебінде ашып алды. Және де біраз шет мемлекеттерде тыңдармандарым пайда болды. Ол бір жағынан бақ, бір жағынан менің ұстаздарым өте керемет кісілер болды. Онымен кішігірім дарынымыз да бар шығар деп ойлаймын. Сол себептен бәрі өз сәтімен, Алланың қалауымен осылайынан нәтижесін беріп жатыр. 最近电影《波西米亚狂想曲》在中国上映了，你有看过这部电影吗？ Мен Queen тобының бұрыннан бері келе жатқан тыңдарманымын, бала кезден бері. Енді бұл киноны көрген кезде мен екі ойлы болып қалдым. Музыкант есебінде мен бұл кинодан Фредди Меркуридің өмірбаянын көбірек көргім келді. Мысалы, ол кісі Майкл Джексонмен кездесті. Майкл Джексонмен кездескенде екеуі бірге туындыны дүниеге әкелу барысында біраз әңгімелескен болатын, соны жазған болатын. Сондай тұстары киноға кіріспей қалыпты. 这一次你去《我是歌手》给皇后乐队致敬，唱了3首歌，能说一下你对这3首歌的理解吗？ Ол керемет әсер. Осы әндерді орындайтынымызды білген кезде мен өте қуанған болатынмын. Өйткені бұл классика болып кеткен туындылар. Мысалы, қазіргі таңда Show Must Go On секілді күрделі әнді танымал қылдыру қиын. Мысалы, Селин Дионның Титаник әні бар. Осындай әндерді хит қылу әлде қайда ауыр. Өте қиын. Бірақ бұндай әндер хит болатын болса, ұзақ жылдар бойы хит болып тұратын әндер. Өзіңіз ойлап қарасаңыз, сол Титаник әні мен Селин Дион әлі күнге дейін стадион жинап жүр лақтылы. Мысалы, жаңағы Богемская рапсодия деген ән өте күрделі, құрылымы жағынан өте күрделі. Сол ән әлі күнге дейін халықтың жадында, әлі күнге дейін тыңдарманның құлағының құрышын қандырып жүр. Сол себептен тағы да мен айтып отқан сөзімнің дәлелі болған шығар. Бұндай әндер танымал болса, хит болса, ұзақ жыл қатарынан көрермендер ондай әндер тыңдағысы келіп жүре береді. Ешқашанда шаршатпайды. Ал мысалы, кәсіби тұрғыда өте жеңіл-желпі әндер, ондай өтірік әндер тез шығады да тез өшеді. 就你能透露一下你新专辑的一个大概的曲风吗？ Енді мен бұл альбомды белгілі бір бағыт бойынша, белгілі бір стильде болсын деген ниетпен жазбағам. Бұл менің ең алғашқы альбомым. Менің шығармашылық өмірімдегі ең маңызды сәттердің бірі. Осы альбомда басым көпшілігі неоклассика бағыты бойынша орындалған әндер. Сонымен қатар қазақтың халық әндері бар. Сонымен қатар поп жанрында да әндер бар. Барынша сапалы түрде болсын деп біраз еңбектеніп тырысып бақтым. Алыс жақын шетелдегі композиторлермен қоян-қолтық аралас жұмыстадық. Жергілікті композиторлердің туындылары бар. Мысалы, Ресейдегі Игорь Крутой ағамыздың туындылары бар. Ол кісі өте танымал композитор. Ертең әндерін тыңдап көріңіздер. Өте керемет композитор. Көресіздер. 正好对着镜头安利一下你的新专辑吧。 Құрметті ханымдар және мырзалар, ең алғашқы шыққалы жатырған альбомымды тыңдап, бағасын беріңіздер. Сіздердің көңілдеріңізден шығып, назарларыңызға іліксе, мен үшін сол үлкен жеңіс. Рахмет үлкен. 对一直支持你的粉丝说一下。
Құрметті мен тыңдармандарым, құрметті тигірстар, сіздерге мені осы күнге дейін қолдап келе жатқандарыңызға мың мәрте рахмет айтқым келеді. Сіздерді қатты жақсы көремін. Қазіргі таңда сахна төрінде шалқып ән айтып жүргенім сіздердің маған деген махаббаттарыңыздың, ерен еңбектеріңіздің арқасы деп білемін. Сіздерге үлкен рахмет, қатты жақсы көремін. 大家好，我是金木西，喜欢我就赶紧握我。辛苦了。OK， Thank you。合个影吧，合个影吧。 Start まで。OK。 No。